Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Бірінші қарағандарымыздың эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріміз. Теміртау қаласының екі тұрғыны жедел жәрдем қызметкерлерінен оңбай паян жедіктейді. Аққалаттылардың жұдырық жұмсауына не себеп? Қадыр түнінде Қарағанды мешіттеріне халық тола жиналды. Жиналған қауым таң атқанша ғибадат жасап, дұға тілектер тіледі. Журналистер арасында өткізілген облыстық шаңырақ шығармашылық байқауының қорытындысы жарияланды. Үздік шыққандар кімдер? Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағандыдағы Теміртау қаласының екі тұрғыны жедел жәрдем қызметкерлерінен себепсіз таяқ жедіктейді. Сөздерінше станцияның үш бірдей фельдшері оларды темірмен аяусыз ұрған. Кесірінен бірінің қолы сынып, екіншісінің басы жарылған. Аяусыз соққыға жығылдым деген Уәлихан Байбосынның бір апта бұрын болған оқиғадан кейін жағдайы оңала қоймапты. Қолы сынып, денесі қанталаған азамат қазірдің өзінде дәрінің күшімен тұрмын дейді. Жедел жәрдем стансасын жөндейтін мердігер компанияның жұмысшысы үш бірдей фельдшерден таяқ жегенін айтады. И все, пошел, и один-один, аня хабарды орды, нақты фельдшер екен білемін. Зардап шеккен екі азамат фельдшерлер әлі кеппеген тас төсегіштің үстімен көлікпен жүргізбегеніміз үшін көгала қойда етіп ұрды дейді. Әуелі сөзбен тескен жедел жәрдемнің қызметкерлері сыртқа шығарып, үш метрлік темірмен сабалаған сөздерінше. Тепкінің астында қалған екі адам естерін тек аурухана төсегінде жиыпты. Құлағаннан кейін тұрсап, қолдарында темір жүр екен. Азаматтар жедел жәрдем стансасының директоры оқиғадан кейін кабинетіне бірақ рет шақыртқанын айтады. Оның өзінде кешірім сұрамай, мәселені бейбіт жолмен шешпек болды дейді. Ал жаға жыртысты көзбен көрсе де білмегеннің кейпін танытқан жедел жәрдем стансасының бұл қызметкері оқиға жабылған дейді. Тема закрыта, директор только будет говорить на эту тему, хорошо? Бірақ жауап береді деген жедел жәрдем басшысы қызметкерлерін қорғағысы келді ме, әйтеуір мәселе жайлы жағашпат. Бір қызығы, басшыға да бас көз болып отырған денсаулық сақтау басқармасы да еш түсініксіз жауап берілмейді деп қысқа қайырды. Есесіне ішкі істер департаментіндегілер төбелестен кейін Уәлихан Байбосынның арызын тіркеп сотқа жіберіп үлгеріпті. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 108-ші бабы бойынша материал сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізіліміне тіркеліп, қазіргі уақытта материал жан-жақты тексеріліп, сотқа жіберілді. Дегенмен сотқа жіберілген істің соңғы нүктесі қашан қойылары белгісіз. Өйткені ішкі істер департаментіндегілер жедел жәрдем стансасынан да арыз түскенін айтады. Ал қолы сынып, миы шайқалған азаматқа жуық арада ота жасалуы мүмкін. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мұсылмандар үшін қастерлі ораза айындағы ең қасиетті түн болып саналатын қадыр түнін қарағандылықтар мешіттерде қарсы алды. Сондай-ақ облыстық мешітте де жамағат намаз оқып, түні бойы ғибадат жасап, дұға тілектер тіледі. Бұл күні мешіт асханасында кешке халыққа ауыз ашар мен таңғы сәресі берілді. Ислам дінінде қадыр түнін ғибадатпен өткізудің сауабы 83 жылға тең келеді деген ұғым бар. Облыстық орталық мешітке қадыр түнінде шамамен 5000-нен астам халық жиналды. Адамның көптігіне сыймаған жандар намазын сыртта оқыды. Бұл мешітте Құранды жатқа білетін қари тарауық намазын жүргізді. Ораза айында хатым дұғалар жасалып, осы түні Құранның соңғы аяттары толық оқылды. Өңірдегі аудан қалалардағы мешіттерде де арнайы қарилар келіп, ораза айындағы тарауық намаздарын жүргізді. Сонымен қатар осы Рамазан айында уағыз жасаған тарауық намаздарын жүргізген діни ғалымдарға мешіт басшылығы сыйлықтар тапсырды. Ол келген қарилар Мысыр мемлекетінде сол жерде туып өскен қазақтың өзіміздің бауырларымыз сол жерде жас кезінен осы діни тәрбие алған, тәлім алған, Құранды толық жаттаған міне балаларымыз, бауырларымыз келіп өзінің еліне, өзінің отанына қызмет етіп жатыр. Биыл оразаға ниеттенгендер жылдың ең ұзақ мерзімінде 18,5 сағат аузын бекітті. Рамазан айында кәсіпкер азаматтар жағдайы төмен отбасыларға, жетім балаларға мүмкіндігі шектеулі және мұқтаж жандарға көмек берді. Мешіт тарапынан түрлі қайырымдылық шаралар ұйымдастырылды. Рамазан айында діни басқармадан келген ғалымдар облыстағы мешіттерді аралап, уағыз насихат жасап, дәрістер оқыды. Ораза айындағы игі істер қадір түнінде де жалғасты. Ол алланың жаратқан ерекше айы ғой, бұған елдің бәрі қуанып қауышып жатыр, келіп жатыр. Қадыр түніндегі алланың батасы пендесінің құлының тілегін берем деген алла бәрі қабыл болады, тілеге қабыл болсын айналы, алла жарылқасын. Рамазан айы маусымның 24-іне дейін жалғасады. Одан кейін 25-тен бастап 3 күндік айт басталады. Айттың алғашқы күні сағат таңғы 6-да ораза айт намазы оқылады. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
21 маусым күні бүкіл әлемге ең әйгілі Эйфель мұнарасымен танымал Франция мемлекеті Экспо көрмесінде ұлттық күнін өткізді. Бұл күні кешке дейін француздық өнерпаздар өнерлерін ортаға салды. Сонда я қайта кету керек, бұл дата музыка күнімен тұспа түс келді. Негізінен музыканың отаны Франция болып табылады. Бұлай дейтініміз 1982 жылы алғаш рет Париж қаласында музыка күнін атап өткен болатын. Шараны ұйымдастыруға себепші болған сол кездегі мәдениет министрі Жака Ланга. Осыған орай халықаралық экспо көрмесінің жазғалаңында түрлі әуендер ойнатылып, әннен шашу шашылды. Ең бірінші боп көрменің шымылдығын Қазақстан Республикасының әнұраны мен Франция мемлекетінің марсельезасымен ашылды. Сыртқы істер министрлігі атынан қонақтарымызды қарсы алған Айгүл Құспан сөз сөйледі. Онда Еуропалық департамент директоры дәл осы Франция мемлекеті халықаралық экспо көрмесінің негізін салушы екендігін айтты. Parmi les événements historiques, барша адамзатты Франциямен байланыстыратын тарихи оқиғалардың ішінде дүниежүзілік көрмелер ерекше орын алады. Шынында 1855 жылдан бастап Франция өзінің көркемдік және өндірістік өрлеуін көрсету үшін бірнеше дүниежүзілік көрмелер өткізген болатын. Бірақ дәл 1889 жылы Франция революцияның 100 жылдығына арналған дүниежүзілік көрме кезінде Францияның инновация данышпандығын ашылымы өзімнің ғажайып салтанатымен көрінді. Француздықтар халықаралық көрмеге өздерінің үздік жетістіктерін алып келіпті. Олар болашақтағы энергетика саласының жайын көрсетті. Бүгінде екі ел арасында қарым-қатынас тығыз байланыста. Себебі еліміздің экономика тұрғысындағы бас серіктестерінің ішінде Франция елі 5-ші орында тұр дейді Франция павильонының комиссары Паскаль Лоро. Dès le lendemain de l'indépendance du Казахстан, la France a eu à cœur de se situer aux côtés de ce pays ami. Қазақстан өз тәуелсіздігін алғаннан бері Францияға жан-жақты қолдау көрсетіп келеді. Біздің мемлекет Еуропа елдерінің алғашқысы болып, Қазақстанмен стратегиялық әріптестікке қол қойған болатын. Осылайша екі ел арасындағы экономикалық ынтымақтастық жандандыра түсті. Стратегиялық әріптестік күннен-күнге нығайып келеді. Экспо 2017 халықаралық көрмесі оның одан әрі дамуына үлкен үлесін қосады деген сенімдемін. Бүгінгі Франция елінің павильонын тамашалауға келген қонақтар жарқын және мазмұнды мәдени бағдарламалармен танысты. Атап айтсақ, дуэт Бондор француз тіліндегі ретро әндерді нақышына келтіріп орындаса, Франция мемлекетіндегі Британия елді мекенінен келген квартет бретондық мәдениеттің кешегісі мен бүгінін көрсетті. Сонымен қатар ән мен бидің жаңашылдығын паш етті. Айта кету керек, еліміздің өнерпаздары да бұл тұрғыда қалыс қалмады. Мәселен, елімізге танымал әнші Толқын Забирова әннен шашу шашса, Ұлттық өнер академиясының студенттері қазақ ұлттық өнерімен таныстырды. Анар Қанатқызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Журналистер арасында өткізілген облыстық шаңырақ шығармашылық байқауының қорытындысы жарияланды. Қоғамдық келісім коммуналдық мемлекеттік мекемесімен Жезқазған қаласының жастар одағы қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен өткен бәйгеге Қарағанды облысының бұқаралық ақпарат құралдарының 18 қызметкері қатысты. Шығармашылық байқауға достық, ынтымақ, бірлік, толеранттылық тақырыптары бойынша жазылған жұмыстар қабылданған болатын. Бүгінде 1-ші Қарағанды телеарнасының жүргізушісі, бірнеше бағдарламалардың белсенді жүргізушісі. Қарағандымыз құтты болсын. Шаңырақ облыстық шығармашылық байқауына біздің арнамыздың тілшісі әрі теле жүргізушісі Гүлнұр Жәкен де қатысқан болатын. Білікті маман журналистер арасында ұйымдастырылған шығармашылық бәйгенің арнайы сыйлығына ие болды. Аталмыш салада бірнеше жылдық тәжірибесі бар журналист бүгінде 1-ші Қарағанды арнасын орыс бөлімінде қызмет істейді.
Қазақстан халқы ассамблеясы еліміздегі барлық этнос өкілдерін ортақ мақсатқа ұйыстыра отырып, еліміздегі тұрақтылықты сақтау, жалпы елдің дамуына сүбелі үлес қосып келе жатыр. Біз бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері осы ассамблея құрылған кезеңнен бастап етене араласып, қоян-қолтық жұмыс атқарып келеміз. Мен бұл байқауға осы ассамблеяның жалпы тыныс-тіршілігі, бағыт-бағдары атқарып жатқан жұмысы жайлы хабар ұсынған болатын. Міне бүгін марапатқа ие болдым. Қуаныштымын және ұйымдастырушыларға үлкен алғыс білдіремін. Шанырақ облыстық байқауына материалдар тақырыптың өзектілігі мен маңыздылығы, материалды ашылдың толықтығы, стилистика мен мазмұндау тілін айқындығы сияқты белгілер бойынша іріктелді. Қаламгерлер додасының басты мақсаты этносаралық татулық тақырыбында жазатын журналистерді ынталандыру арқылы қоғамдағы татулық пен келісімді нығайту дейді ұйымдастырушылар. Сіздерді келе жатқан кәсіби мерекелеріңізбен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Мына Қазақстан халқы ассамблеясының қоғамдық келісім мекемесінің күнделікті жұмысын істеліп жатқан істерді сіздер міне газет бетіне, телевидение арқылы халыққа жеткізіп жатсыздар. Соған біздің үлкен сіздерге шексіз алғысымыз. Екіншіден мына шығармашылық творчестволық конкурсқа белсене қатысып бүгін міне осы залда жиналып отырғандарыңызға оған да ерекше алғыс білдіремін. Байқау жүлдегерлеріне дипломдар мен ақшалай сыйлықтар табыс етілді. Сонымен қатар шара барысында қатысушылардың құрметіне орай ән шашу да айтылған болатын. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымыз жалғастырамыз. Теміртау қаласында орналасқан нөмірі 2-ші жылу электр орталығында 500-ден астам заң бұзушылық анықталды. Қала тұрғындарының қыс бойы жылусыз отыруының басты себебі қазандықтар ескі болғандығы және жүргізілген жөндеу жұмыстарының сапасыздығы. Осы және өзге де заң бұзушылықтар жайында Теміртау қалалық прокуратура қызметкерлері баспасөз жиынында бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне айтып берді. Теміртау қаласының прокуроры брифинг барысында ағымдағы жылдың бірінші жартысындағы заң бұзушылықтарға шолу жасап кетті. Олардың қатарында алимент төлеуден жалтаратындар мен жетім-жесірге қатысты заң бұзушылықтар бар болып шықты. Мәселен, Теміртау қаласының тұрғыны балалар үйінің тәрбиеленуші белгісіз себептермен берген пәтерді өзге біреуге сыйға тартып өз далада қалған. Аталған факт бойынша бүгінгі таңда тексеріс жүргізіліп жатыр, дейді Теміртау қаласының прокуроры Арман Аханов. Атана қамқорлығынсыз қалған балаларға қатысты тиісті мекеме заң бұзушылық орын алғандығын анықтап, үнемі қадағалап отырған жөн. Ал бұл іске қатысты айтар болсақ, алдын ала жасалған болжам бойынша жетім баладан пәтерді алып қойған адамдар үйді сыйға тартуын сұрап алған. Тергеу жүріп жатыр. Прокуратура қызметкерлері ендігі тексерістер саны азаятындығын ескеріп кетті. Себебі бұл мемлекеттік бюджеттің шығын көлемін 400 миллион теңгеге дейін қысқартады. Еліміздің тұңғыш президенті елбасының жастық шағы өткен Теміртау қаласында шешілмеген мәселелер көп болып шықты. Мұнда кәсіпкерлерді себепсіз тексерудің 9 фактісі анықталған. Ағымдағы жылғы заңда 14 тексеріс жүргізілді. Нәтижесінде 49 заң бұзушылық анықталды. Және де бизнес саласында көптеген негіздер жасалынды. Кейбір орындардың бизнес жағында тексерулерді өткізу кезінде оларды заңсызданып жоққа шығарды. Қазіргі кезде олар қарау барысында жатыр. Прокуратура қызметкерлеріне журналистердің де сұрағы аз болмады. Ал өз кезегінде құзырлы мекеменің дайындықпен келгендігі де байқалды. Теміртау қаласының жай-күйі жайында білдік. Шахан оқиғасын да бәріміз білеміз. Сондай жағдайларды болдырмау мақсатында прокуратура тарапынан қандай да бір әрекет жасалуда ма? Шахан ел мекенінің тұрғындарымен кездесіп, түсіндіру жұмыстары жүргізілген. 17 жарамсыз қазандық жұмыс жасайтындығы анықталды. Сонымен қатар өрт қауіпсіздік ережелері де сақталмаған. Аталмыш елді мекендегі бір ғана жылу қазандығына 15 миллион теңге бөлінді. Жылу маусымына дейін әкімшілік тарапы бұл мәселені шешуі тиіс. 2015 жылдың шілде айында жұмыс орнында 50 мың теңге пара алған Нұрпейісовке қатысты іс әлі күнге дейін созылып кетті. Не себепті іс созылды және шешімі қандай болды? Аталған істің созылуына қатысты ақпарат бере алмаймын. Себебі мен жақында ғана бұл қызметке келдім. Ал Нұрпейісовтің ісі сотқа келесі жұмадан қалмай жіберіледі. Теміртаулық тұрғындар қыс бойы жылусыз отырды. Болғанның өзінде пәтердегі ауа температурасы 11 Цельсий градустан аспаған. Ағымдағы жылы номер 2-ші жылу электр орталығында 19 апат орын алды. Бұл жайында билік басындағылардың өзі біле тұра аталмыш мәселенің қыс бойы шешімін таба алмады. Ал прокуратура қызметкерлері шикі іске қатысты тексеріс жүргізіп, бір ғана номер 2-ші жылу электр орталығында 500-ден астам заң бұзушылық анықтаған.
целью защиты прав населения. Өздеріңіз білетінде Теміртау қаласын тұрғындар қыс бойы жылуға жармады. Тұрғындардың құқығын қорғау мақсатында нөмір 2-ші жылу электр орталығында тексеру жүргізілген болатын. Мамандар бірқатар заңбұзушылықтарын барын анықтады. Теміртау қаласында тұрғын үйлер үнемі суық болып тұрады. Әрине, ArcelorMittal мекемесіне тиісті шаралар қабылданды. Брифинг барысында прокуратура қызметкерлері халық сенімін орнату басты мақсат екендігін айтып кетті. Прокурорлар бүгінгі таңда жұмыс сапасын жақсарту мақсатында әлеуметтік желілерге тіркелгендіктерін де ескерді. Ендігі қала тұрғындары прокурорларға тікелей байланысқа шығып, өзін мазалайтын сауалдар бойынша хабарласа алады. Аяжан Ералқызы, Исламбек Оспандастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде халықаралық Сағынов оқулары ұйымдастырылып жатыр. Конференция екі күнге жалғасады. Шараясында ғалымдар техника саласындағы ғылыми жобалары бойынша баяндама оқып, тәжірибе алмаспақ. Ғылыми жиынға отандық және шетелдік инженер ғалымдар атсалысуда. Әбілқас Сағынов оқулар осымен 9-ші рет ұйымдастырылуда. Әбілқас Сағынұлы Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің алғашқы ректоры, Қазақ ұлттық академиясының академигі, еңбек ері, ғалым, пайдалы қазбаларды игерудің ғылыми мектебін қалыптастырған тұлға. Академиктің басшылығымен Қарағанды көмір бассейнінде кешенді тәжірибелік және өндірістік сынақтар жасалған. Пленарлық мәжіліске отандық шетелдік ғалымдармен бірге облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев те қатысты. Здесь симбиозим науки. Мұнда біз ғылым мен өндіріс, білімді бірге қарастырып жатырмыз. Тың идеялар Қарағанды өндірісі мен білім беру үдерісін дамытуға аса қажет. Ғалымдардың айтқан әр сөзі алтынға пара-пар десек те болады. Ғылыми жиынға 18 мемлекеттен 130-ға жуық ғалым келген. Пленарлық мәжілістен кейін 13 тақырыпқа бөлінген секциялық конференция ұйымдастырылды. Жиын барысында ғалымдар техника саласында өзекті мәселелерді талқылап, жаңа жобалар ұсынды. Сондай-ақ конференцияда мамандар өздері тәжірибе алмасып, ғылыми тың ұсыныстарды құзырлы органдарға жөнелтуге келісті. Бұл конференцияда мына басқа елден келген адамдардың жаңалығын, соның істеген істеліп біткен жұмыстары, практикаға қолданған жұмыстарын бізге дәлелдейді. Соны тексеріп отырып, өндіріске байланысты келген ғылымдардың жетістерін, оқу құралдарын пайдаланамыз. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде ғылыми практикалық конференция маусымның 22-23 күндері өткізіледі. Конференцияның негізгі мақсаты мемлекеттік индустриализацияландыру бағдарламасы аясында шикізат секторынан арылып, өңдеуші жүйені қалыптастыру. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық тұрғындарды 7 күнге созылатын тарихи сапар күтуде. Тұңғыш рет облыстық мұражайда Теміртау Железная гора атты экспозиция апталығы басталды. Арнайы көрмеге металлургия қаласындағы тарихи өлкетану мұражайынан 200 жәдігер әкелінді. Тұрғындарды инсталляция түрінде жасалған экспонаттар таң қалдырады дейді ұйымдастырушылар. Облыстық тарихи өлкетану мұражайының 85 жылдығы мен халықаралық Экспо 2017 көрмесіне байланысты Теміртау қаласындағы тарихи өлкетану мұражайы бірінші болып апталықты ашты. Нұрсахан Бейсенбекова тарихшы, экспозицияға қала тұрғыны ретінде келіп тұр. Тарихи хронологиялық жылдарға бай аталмыш көрмеге немерелерін де алып келдім дейді ол. Мұражайдың ішіне қойылған бүгінгі ақпараттарды, деректерді, жаңағы жәдігерлердің барлығы өте жақсы деп есептеймін, жақсы сақталған. Әсіресе президенттің магнитосын кезінде киген киімдері, оның алған наградаларының барлығы түгел көрсетілген. Яғни қарапайым жұмысшыдан ел президенттің жағдайына дейін жеткен дүниенің бәрін көрсететін материалдар өте жақсы қойылған. Теміртау қаласындағы тарихи өлкетану мұражайында 22 мыңнан астам жәдігерлер сақталады. 10-17-сі негізгі қорды құрайды. Көрмегерлік телініп 200 ұлттық нақышта жасалған құнды заттарды алып келді. Экспозицияның сәніне металлургия шаһарынан әкелінген инсталляция түрінде жасалған жәдігерлер болды. Яғни көрермен бұрынғыдай қабырғада ілініп тұрған суреттермен шектелмей, жаңа форматта жасалған жәдігерлерді ұстап, көру мүмкіндігіне ие бола алады. Мына музейге келіп, қабырғада тұрған тұрақты стендті немесе ана витрина тұрған экспонаттарды көре алмайсыздар. Біз сол экспонаттың бәрін витринадан алып шығып, адам тек қана көріп, құлақпен естіп емес, көңіл күй арқылы да әсер алатындай, сол кезеңге, сол ортаға тап болғандай сезінетіндей осындай экспозиция жасау біздің енді былайша айтқанда ерекшелігіміз деп айтуға болады. Теміртау железная дорога көрмесі 5 бөліктен тұрады. Көрермендер экспозициядан Ұлы Отан соғысы кезіндегі талмай-талмандары жайлы құнды ақпараттар ала алады. Аталмыш шара бір аптаға созылады. Көремдеушілерге кіру тегін.
Фариза Албаева, Дина Абдығалиева, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші қарағанды арнасы. Спорт жаңалығымен тәмамдайық. Қарағандылық Шахтер футбол клубы Қазақстан кубогы жолындағы таласты мерзімінен бұрын аяқтады. Атырау командасымен өткен қарымта ойында кеншілер 3-0 есебімен ойсырай ұтылды. Қолда тұрған жеңісті жіберіп алған жерлестеріміз биылғы премьер-лигада атыраулықтардан ұтылып көрмеген болатын. 6-шы турдағы ойында мұнайшыларға қарсы тең ойнаған кеншілер құрамасы кубок жолындағы жартылай финалда 1-0 есебімен ұтқан болатын. Жақында ғана өз алаңында мұнайшыларды қабылдаған Шахтер тағы да ұтып, турнир кестесіндегі жағдайын біршама жақсартып алған. Бірақ алаң иелері сабыр сақтап дайындықтарын жалғастыра берді. Қазақстан кубогының финалдық кезеңіне жолдаманы оңай бергісі келмеген алаң иелері кеншілерге қарсы ойын мәнерін жақсы ойластыра білді. Алғашқы таймда қос команда да тәуекелге бармай, стандартты жүйемен шабуылға шығып тұрды. Көбіне қорғанысқа назар аударған Шахтер бірінші 45 минутта тең есеппен аяқтады. Ал екінші таймда ойын тізгінін өз қолына алған мұнайшылар командасының шабуылшысы Новица Максимович белгіленген айып тобын сәтті орында алғашқы голдың авторы атанды. Ойынның 70-ші минутына таман тағы да бір стандартты айып тобын орындауға мүмкіндік алған атыраулықтар тағы да бір гол соғып есепті 2-0-ге жеткізді. Екінші тайының соңында бар күшін шабуылға бағыттаған кеншілер қорғанысты мүлдем ұмыт қалдырды. Оңтайлы сәтті пайдалана білген атыраулық шабуылшы Айбар Нұрбеков үшінші голдың авторы атанды. Қорытынды есеп 3-0. Бұл ойынға қатысты Шахтер футбол клубының жаттықтырушысы Андрей Финонченко жеңіліс себебін жарақат алған ойыншылар мен алаңның сапасыздығымен түсіндіріп берді. Какие факторы повлияли? Ойында біздің команда жақсы бастап, сауатты қорғана білген. Екінші таймда болмашы қателіктер үшін атырауға пенальти салып бердік. Алғашқы голдан соң біраз абдырап қалған біздің ойыншылардың ойыны жүрмеді. Оған жарақат алып қалған шабуылшылар мен сапасыз алаңды қосыңыз. Өздері күтпеген жеңіске жеткен мұнайшылар құрамасы Қазақстан кубогының финалында азулы қайратқа қарсы ойнайтын болады. Биылғы финалдық кездесу Ақтөбе қаласында өтеді деп күтілуде. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, бірінші қарағанды, телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың легіміне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңызбен бөлісілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.